Эфирда Татарстан хабарлары программасының төп шығарылышы, студияда Фәнис Камал, хайырлы кеш. Бүгін болашақ темалар хақында қысқаша. Жеңу үшін рахмат сөзі. Келешекте зор оңышлар болсын. WorldSkills чемпионатында қатнашушыларға президент нәрсе уағда айтты. Гүлна Сайфединова шул хақта. Ришуатчылык койсы өлкәдә шешек ота. Милиция образование и медицина. Койсы районнар кора исемлеккә керә һәм кемнәр җаваплылыкка тартылган. Болар хакында Нияз Рахман. Газ жиһазларын тикшерелгәнме? Хотим напомнить вам правила пользования газом. И жауда 7 кеше гомерен алып киткән газ шартлау фаҗигасыннан соң Татарстанда нинди иминлек чаралары күрелә? Айгел Бәдрединова репортажында. Жеңу үшін рахмет сөзі. Бүгін Қазан Кремліне чемпионнар келді. Президент WorldSkills үші хүнерлі чемпионатында қотнашушы Татарстан егіт қызларын қабыл етті. Есіңізге түсірейік, Абу-Дабида ұзған ярышта бізден 8 кіші қотнашқан еді. Үшісі алтын һәм күміш бөлек білен қойтты. Бұл әлі зор елінің башығына де Рүстем Минниханов алтын қолды яшыларына алда нәрсе күтесің? Үшрашудан Гүлна Сафетдинова. Республиканы дөнья күләмендә таныткан эшче чемпионнарның моңа кадәр Кремльдә булганы юк иде әле. WorldSkills хәрәкәтенә яңа кушылдык. Татарстан егетләрендә беренче һәм икенче урын, аңа өстәп осталык өчен бер медаль. Бу егетләрнең уңышы белән бөтен республика горурланды. Җиңгәнме, юкмы, барысына да рәхмәтле булуын белдерде президент. Хочу каждого из вас поблагодарить. Вас, кто здесь, кого здесь в этом зале нет, за тот огромный труд, аплодисментами всем, кто был задействован. Чемпионатының дүрт қатнашушысы һәм үш тренер президент қолынан рәхмәт хатларын ала, киләчәккә планнары белән уртаклаша. Халыкара мәйданда алган тәҗрибәне мин киләчәк чемпионатларда қатнашушыларга да җиткерәмен дип уйлыйм. Бу алтын куллар Казанда узачак чемпионатта қатнаша алмаячак, әмма аларның киләчәге өметле. Дальнейшая судьба тех людей, которые показали такие серьезные результаты, она должна быть использована для нашей республики. Президент Казанда өтәчәк 45-нче чемпионатта без җиңәргә тиеш ди тренерлар ышанычны акларга вәгъдә итә. Мы выиграли хорошую битву. Бу юлы без сугышта түгел, бәрелештә генә җиңде. Казанда зур җиңүгә ирешү өчен безнекләрдә тырышлык та, үҗәтлек тә җитәрлек. Булган осталыкны шымарту өчен нибары 2 ел калды. Гөлна Сыйфетдинова, Андрей Сенталцев, Яңа ғасыр каналы. Рустам Минниханов яңа төзелгән Казан федераль тикшерүне үзәгенең попечительләр советын җитәкләячәк. Бүген ул моңа ризалыгын да бирде. Үзәк 7 фәнни оешманы берләштерә, аның алга таба эшен оештыру буенча фикер алышырга Россия фәннәр академиясе һәм әлбәттә фәнни оешмаларның федераль агентлыгы вәкилләре бүген Казанга килде. Яңа үзәккә нинди өметләр баглыйлар соң? Айза Шаймарданов шул хакта. Бу гади бәрәңге түгел, президентка яңа сортларны ничек ясауларын сөйлиләр. Елына 2000 тоннага кадәр шундый орлык әзерләнә. Рөстәм Минниханов та әңгәмәгә кушыла. Всех специалистов пропускаем через вот эту площадку. Утырыш исә үтә җитди рәвештә башланды. Сөйләшер тема киң кырлы. Шунда җәй көне башка төбәкләр белән беррәттән Татарстанда да институтларны берләштерә башладылар. Нәтиҗәдә Россия фәннәр академиясының Казан фәнни үзәге базасында федераль тикшеренү үзәге оештырылды. Аңа республиканың 7 фәнни учреждениесе кертелгән. Бу Арбузов исемендәге органик физика һәм химия институтыннан алып, агрохимия белән туфракны өйрәнү институтына кадәр. Анда 600 белгеч эшләячәк. Әлеге үзәкнең киләчәге зур, чөнки кадрлар ягыннан да, фән ягыннан да тәҗрибә бай, алда зур эш көтә. Бүген фәнни үзәктә дарулардан алып бәрәңге нефть табуга кадәр эшләнмәләр уйлап табыла һәм ясалам. Россия фәннәр академиясе президенты да әлеге проекттан зур нәтиҗә көтә. Федеральный исследовательский центр. Федераль тикшерүне үзәге яхшы эш алып бара дип уйлыйм, чөнки монда төрле белгечлекләр буенча шөгыльләнәләр. Әйтик, заказ бирүче монда мөрәҗәгать итсә, аңа һәрвакыт җавап таба алачаклар. Соңгы сүзне исә президент әйтте, төп максат фәнни ачышларны икътисадта кулланырга кирәк. Особенно наша задача вовлечивает в процесс наши крупные предприятия, значит, разработать на крупные рамках нашей стратегии 2030, вовлечь в эти процессы все научное сообщество. Рустам Минниханов бүген федераль тикшерүне үзәгенең попечительләр советын җитәкләргә дә ризалашты. Аның фикеренчә, фәнни үзәк эш барышын контрольдә тотар өчен 3 ай сайын җыелып торачак. Айза Шаймарданов, Марат Сәетгәрәев, Яңа ғасыр каналы.
Бүгін РБК интернет басмасы ұшығанақларына сылтама ясап, Мәскеу Кремлінде түбеклерге милли тілдеріні ұқытуға ескерме ясамай ұшақлар деп хабар етті. Онда туған тілдер бары тек ерікле рәуіштегіне ұқытылашақ дейілі. Шыннанда шулай болашақ ма? Бұ сұрауыны соңырақ журналистлар елінің мәғариф министрі Ольга Васильевыға да юллады. Әмі матбуғат ұшырашуында ол бұ мәселеге қарата өз фикрін білдіруден баш тартты. Соңырақ дейді ол. Мен бұл сұрауға жауап бермен, мұны шлесі келмәңгі түгіл. Береге біз бошқа мәселелер тұрында сілешірге деп жиылдық. Сіз берген сұрауларға жауап берермін, ләкен мұнда түгіл. Тілдеріні үйрену білен бәйлі бәхәсі мәғілметке құрата, бүгін Дәулет Советі рейсі Фәрит Мұхаммәдшин өз фикрін жеткірді. Тотарстанда Россия президентінің Йошқар-Алада өткен Милләтара мөнәсәбәтләр советі отырышында берілген йүкләмәләре үтәлі деп ескертті ол. Менә парламент спикерінің цитатысы: «Есімін әйтмәгән, белгісіз қалырға теләгән түрәнің барысы да канун негізінде булачақ» деген фикірлерін тулысынша растый алам. Милли тілләр ирекле негізде үйрәнеле. Бұл қағида барлық милли республикалар үшін беркемгә дә ескерме ясалмаячақ. Біздің республикада яшәүче халық вәкілдері туған тілдерін сойлап, ерікле үйренем. Отнасына 2-3 сағат. Бұл русларға да, татарларға да, шуашларға да, марыларға да қағыла. Бұл хақта Фәрит Мұхаммәдшин Татар Информ агентлығына айткен. Ол шулай ақ Рәсей мәғариф министрлігінің да, прокуратурының да, республикадағы мәғариф законларына дәғуасы юқ деп осызықлады. Бізге Финляндияның тәжірибесі өрнек түрлі тармақта хатта тіліні соқлауда да. Бүгін президент Кремльді Финляндияның Россиядегі ғадаттан тыш хәм тулы вәкілетті елшісі Микка Хаутылыны қабыл етті. Бірнеше фин компаниясы республикада оңышлы іш алып бара, яқлар екі арадағы қызметтәшілікні арттырға да тілі. Енді яңа юнәлістер де белгіленді, түзіліштен алып ағаш ішкертуге қадар. Әлігі ел тәжірибесіне таянып, іш етерге бола деп білдірді президент. Хатта туған тіліні соқлау хәм үйренуде де Финляндияда яшаушы татарларының тәжірибесін мисалға китіру. Они молодцы. Я всегда привожу пример, когда говорят, вот язык там сложно, это. И вы посмотрите Финляндию, посмотрите Австралию. Люди сохранили все, что у них есть, и это сохранилось благодаря, ну и то, что государство это поощряет, ну и сами они, видать, не самые последние ребята, люди, которые нашли себя, проявили себя. Қазір енді башқа яңалықтарға көшеміз. Татарстанда ришуәтнің орташа бәйесі 35 мың сум болған екен. Социал-иқтисады күзәту шундай нәтиже бере. Татарстан президентінің коррупцияға қаршы саясат идарасы 200-дан артық муниципал қызметкерні тексере, гүнахлыларына жауаптылыққа тарта. Кімнәр ол оларға яратушылар? Толығырақ Нияз Рахман. Милиция, образование и медицина. Нишен. Нишен бүтін кіші халық соларға бірасетті. Оларға бірасеткен үшін олар тігісі керек, бұсы керек, тігіс справка керек, бұл справка керек, міне сенға уже взятки. Медицина и образование. Это проблема на самом деле. И все про это знают, но все про это молчат. Ришуат хақында сөз шыққаш, біреулер су қапса, екіншілер көз ема, үшін жайлар үшін бөлек беру көптен ғадатты көрініш. Биыл 206 муниципал қызметкер административ жауаптылыққа тартылған. Алабұға, Ақтаныш һәм Көкмарада тырышып алалар. Ол районда көбірек біздің служащылар жауаптылыққа тартылды, һәм онда міне коррупция көбірек деп біз айта алмаймыз. Чөнки онда ғымымен яки шулық правоохранительный органдар, яки шулық кадровый подразделениелар, олар яқшырақ ішілердір. Һәм шуңа көре онда шулық коррупцион түрлі правонарушениелер яқшырақ табылар. Закон бұсағасын отлаушылар түрлі. Бүгін мисал үшін Яшыл Өзен районының тұрақамынан қожалық департаменті жетекшісі Олег Анисимовны еске алдылар. Оны сақлап қалып болыр еді ме екен? Сұрау район жетекшілігіне. Жинаят үшін болдырмау оннан шекілеу мүмкін түгіл еді. Оның законы бар, әмінді ішірақларыны болдырмау түп мәсәлі болырға тиеш. Жерлі органларыны дайми рәуште тикшіріп тұралар. Қолықтан да дайми сұрылар әйті Көкмара районда ешәушілер құқық сағында тұрушыларға қам табибларға оқшалата рәхматты еш айты. Пациентлар өзләрі келген кішілер бит, өзләрі рәхмәт сөзінден е конфет ма, е бір түрлі күштенәш беріп шеп кетер ме, е енден да бүтін түрлі әйбірлер тәқдим етелер ме, берелер ме, енді енді ол аның айтасы келе өзләрі бере бит, өзләрі бергеш олалар деп қолдырып шеп кетелер бөлмеді. Біздің енді қолықтаған өзіміз бит, міне біз үйретеміз шушындай ол коррупционный факторға деп айтасы келе. Қолық ешір мүсіраштырушыларының қар екеншісі бөлек берерге қам оларға әзір екен әберуші болғанда алушысы бір қашында баштар тұмайшақ. Бүкіріні қабіргіні тұрайты дегенде ришуатшыны түрмегіні тұқтата ала. Нияз Рахман, Альбина Миннебаева, Марат Зайдуллин, Еңолға Сырканалы.
Татарстан ішкі ішлер министрлігінің төбен кама бойынша идарасы жетекшісі ете вақытлыша Ерік Насыров белгіленді. Аның әлекеге жетекшісі Роберт Хуснудинов өз вазифасынан кеше азат етілді. Шулы уақытта бүгін суд төбен кама ішкі ішлер идарасының жинайчилікке қаршы күреш бөлігі башлығы Ренат Ахметшинна 24 декабрге қадар сақ астына алды. Есіңізге түсіреміз, төбен камада мұндай өзгерістер 22 яшлық Ильнас Пиркин өз-өзіне қол салдылар алдынан полиция бөлігіндегі жазалаулар хақында видео қалдырғаннан соң башланды. Сіз Татарстан хабарлары программасын қарайсыз, алдағы минутларда. Яңа патырда яңа тұрмыш. Салават көпір микрорайында бұған тағын бір ерт қуланышқа тапшырылды. Бұл турда толығырақ Шылпан Қасымова. Яңа ауыл кебетлері. Мұнда сотлашық тауарлар біз в основном өзімізде жетіспеген тауарлар болған. Татарстанның кішкене ауылларында нинди кебетлер барлыққа келеше һәм түзілеші ни хәлді? Айзат Шаймарданов шул хақты. Рустам Миниханов бүгін Россиядегі хайыр ұйышмасы вәкілі жетекшісі Людмила Романова білен ұшырашты. Хөкімет үртінде олар өзара қызметтәшілік турында сөйлеше, предприятия шығарушы суытқышлар үшін жиһаздарына Шалыдағы Мастер Кама индустриал паркында жетіштіру хақында да сөз барды. Бүгін президент Рустам Миниханов білен Фин илшісі білен Қозанда яңа юртқа негіз ташы салдылар. Яңа комплексіна Фин ұйышмасы түзейшек. Ол башқаланан Совет районында сафқа бастырылашақ. 6 юрт мәңнен артық фатир, машина қойу орына, балалар бақшасы болашақ. Нұқса илғасы яр бойын түзіктендіруді қоралғана. Бұл үшке кіртілешек инвестициялар көлемі 3 миллиард сумнанды артық. Анда түзіле мұнда енді тапшыралары бүгін Салават көпірі микрорайынында 2 бейрем 425 фатирлы юрт қолданылышқа тапшырылды, хәм автобус маршруты да ашылды. Ол бірде яшаушы халықны Юдина бистесінде орнашқан балалар сырқауханасына қадар алып барашақ. Ең мұхиме төлеусіз. Мингазов Марат үшін бүгін икеләтә бәйрәм. Біріншіден ул яңа фатирға күште, икіншіден сиген яры Ләйсән белән олар яңа тормыш башлыйлар. Бүгін ул йөргән қызына тәкъдим ясады. Яшлар икесе дә укытучылар, Марат мәктәптә татар теле укыта. Фатирны социаль ипотека буенча алган. Нишегрәк тәкъдим ясарга дип һәм бер көнне шунда уй килде. Менә бит бәйрәм була, бәйрәмне аны тагын да ямьләндерер өчен бер көндә ике бәйрәм ясасы килде. Бик тә мин шатман, аннан да шатмандыр мин. Икеләтә бүген бәйрәм безнең. Илсияр белән Айдар өчен дә бүгенге көн мәңге истә калачак. Элек алар 16 квадрат метрлы тулай торак бүлмәсендә яшәгән, бүгеннән 54 квадрат метрлы торакта. Кызыбыз зур мәктәпкә күчәр дип өметләнәбез. Үзем мин тәрбияче булып эшлим. Киләчәктә эш урыннары булыр дип уйлыйбыз инде. Бүген фатир ачкычларын социаль ипотекада торучылар, күп балалы гаилә, сугыш ветераны һәм авария хәлендәге торактан күчүчеләр алды. Микрорайон үсә, балалар сырхауханасы, балалар бакчасы, кибетләр ачылды. Киләсе елга мәктәп тә сафка басыр дип өметләндерәләр. Бу 13-нче йорт Салават күпрендә беренче очередь буенча. Анда барлыгы 22 йорт җиргә тиеш. Бүгенге көндә без шуны шартлы көндә 13 йортта сафка кертәбез инде. Бүгенге көндә ул заселяется. Тағын 9 йорт елның ахырына хәтле бетергә тиеш. Салават күпере микрорайоннан Юдина бистәсендә урнашкан балалар поликлиникасына түләсез автобуслар йөри башлады. Ул һәр көн сайын шимбә һәм якшәмбе көннәренә кала, иртәнге сәгать 8-дә туктавыштан кузгала. Автобус 2 сәгать сайын көнгә 4 тапкыр йөриячәк. Шулпан Касымова, Ишат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Ел ахырына қадар Қозанда авария хәліндегі 78 юртта яшаушыларына тулысынша көшіріп бітірге керек. Башқала жетекшілігі бұл үшіні ұзаққа сузмасқа шандыра. Әміне қолған 61 юрттың язмышы әлі білгесіз олар 2011 жылдан соңына авария хәлінде деп табылған. Бүгін тұрақ коммунал қожалық тармағы өсеші хақында Қозан шәһәр думысы сессиясында да сөйлештілер. Бұл әлбәттә коммунал шілтеріне капитал ремонтлау программасы қабыл етерге деп. Башқала депутатлары илдә коммунал хәләкәт бұлдырмау юлларын да тәқдим итә. Сессиядан Гүзәл Әлимова. Хоть кая, хотя бы мен налсыннар. Назарбаев урамында яшаучыларда яңа фатир көтә, Хәсән Туфан урамындагыларда күченеп йөри, дөрес шартлар гына төрлесенә төрлешә. Кто-то бесплатно получает, кто-то мы, а мы за деньги. Тек не гене булмасын, 2009 елға қадар тұрақлары авария хәлінде деп табылған йортларда яшаушыларына декабрьде көшіре бітіреге жиналар. Хәзір 78 үй проблемасын хәл итеп бітіресі бар. Әмма Қозанда ескі тұрақ мұның бүленгіне бітмей, башқалада тағын 61 йортқа ішілу қорқынышы яны. Бұл соңырақ 2012 елның бірінші ғинуарынан соң авария хәлінде деп табылған йортлар хәзір олар проблемасын хәл ете юлын іздеяшекбіз. Федераль үзәк ярдәмінен башқа болмас мұғайын. Мәскәу ярдәмі хәзір коммуналь инфраструктурада да көтәләр. Бұл инженер
инженер шилтерлеріне қағыла. Бүгінге олар 60%-ға тузған. Шуңа йыртларға капитал ремонт ясау программасына ұқшаш программа керек дейлер. Бошқа шахарларды да торқалып барған водоканалар жылдық шилтерлері компаниялары бар. Олар өзлерігіне оны ремонтлай алмай. Глобаль федераль дәрежеде халитерге керек қолық жекесіне түшмесін үшін. Бүгін сессияда Идел бойы шахарлары бірлігі ағзалары қатнашты. Шуңа Бошқала мэрі оларға да мүрежағат етті. Тәқдимлеріні біргеліп әзірлесек, яқшырақ болыр. Коммуналь шилтерлерге капитал ремонт ясау программасы керек. Біз федераль структуралар білен тығыз ішлерге тиеш. Коллапс болдырмау үшін шаралар көрірге керек. Ил көлемінде біз мұндай тәқдим білен Башқұртстандағы құрылтайға шықтық енді. Мұнан тыш депутатлар министрлер кабинетіне гидротехник құрылмаларыны тату үшін істеме оқша сұрапта мүрежағат етерге жиына. Гүзәл Әлімова, Данил Филатов, Яңа Ғасыр каналы. Үйінде газ есе сезілмей ме, зәңгәр яғылы келуші жиһазларын төзек ме, Татарстанда масса көлемі рейдлар башланды. Есігізге шырабыз 9 ноябрь күні Ижау шәһәріндегі тұрақ йұртта газ шортлап, 7 кішінің ғұмыры үзілді. Узған шимбе кеңешмесінде Рүстем Миниханов газ жайламаларын орнаштыру һәм эксплуатациялау үшін жауаплы органдарға республикада да тикшерулер уздырға кушты. Президент йүкләмәсе ничек үтәләсен, толығырақ Айгүл Бадырдинова. Хотите? Динара Сәмитовада бүгін күтілмеген қонақлар, газ жиһазларын қорарға келгендер. Иң мөһиме газ колонкасы, шуңа күрә аның тарту көшен һәм вентиляция рәшәткәләрен чиста булуын тикшерәбез. Я стала спокойней. Күңелемдә тыныч булып китте. Елга бер булса да тикшерү кирәк минемчә. Нинди генә аяныч хәлләр юк бит хәзер. Вблизи не должны быть. Рейдлар Шоллы шәһәрендә дә үтә. Иң еш очрый торган хилафлык ул газ жиһазлары янында тиз янып китә торган әйберләр калдыру. Масса күләм тикшерүләр Ижаудагы гадәттән тыш хәлдән соң башланды. Менә ул кытышкыч кадрлар көчле шартлау йортның бер өлешен мизгел эчендә юк итә. Гаепле кеше билгеле, фатирларның берсендә газны җибәреп идән чыгып киткән 27 яшьлек Александр Капытовка карата хәзер җинаять эше кузгатылган. Кызганыч төрле сәбәпләр аркасында газ шартлау очраклары Татарстанны да урап узмады. Шуңа күрә Шимбә киңәшмәсендә президент җаваплы органнарга тикшерүләр үткәрергә кушты. Это происходит из-за того, что мы нарушаем регламенты или небрежно относимся к оборудованию на местах. Очень внимательно еще раз проанализировать, проинвентаризировать все эти объекты, провести разъяснительные работы. Тикшерулер планы рәвештә бара, төп мәсьәлә хәзер халыкның да җаваплы хезмәтләргә юл куюы, кайберәүләр ишекләрен ачмый дип зарлана горгаз хезмәткәрләре. Бездә бигрәк бу сложный проблема. Игә кеше кертми, әйтә, что әле нинди машиналар җири, без җирибез спецовкада, бездән специальный вот спец одежда, бар удостоверение. Газ исен сисегіз кешікместен 104 яйса 112 телефон номерларына шалтыратығыз. Газ жайланмаларын мистақил рәуште урнаштыру хан тізәту қуадғы тыйыла мұның білен бар тек білгішілергіне шығыленерге тиеш. Онытмағыз, именлік өзебізнің қолларда. Шалы телевилинсе ярдамы білен Айгіл Бәдірдинова, Марат Зайдулин, Яңа ғасыр каналы. Қышқы олимпия ойындары башланырға 3 айдан азырақ уақыт қолды. Дәрежелі стартларда қотнашырға тиешілі Россия атлетларының язмышы қыл үстінде, оларына планетадағы ең жауаплы ярышларға өткәрі-өткәрімі мәселесі олдағы күнлерді қалетілі. Швейцарияның Лазаны шәһәрінде допинг қолдануда шикленілуші Россия спортшыларының көрсәткішілері қоралашақ. Декабрь башында біздің атлетларының Хечканда ұзашақ олимпия ойындарына бару-бармауы ашықланырға да тиеш. Татарстаннан яқынша 15-леп спортшы, хоккей, шаңғы спорты, фигуралы шоу көбік түрлерді милли жиылмада шығыш жасарға дәғ уақылы. Әліге соңғы есімлікі белгілі түгіл, әмі допинг білен бәйлі оқиғаларына иқтибар білен көзетешекбіз. Татарстанның 53 кішкене ауылында яңа кибетлер салына башланды. Көпшілігінің негізінде құрылған оларда ошамлықлар ғана түгіл, хәтті дәулет қызметлері де көрсетілешек. Түзіліш нешік барасың, һәм ауыл халқы кибетлерден нәрсе күтеді олара Қайзар Шаймарданов. Вообще-то в деревне должен быть магазин. Татьяна Абиге күнде күрші ауылға барып, ипи сатып алырға туры келе, автобуслар гүлйерме, жеу бара. Отсюда 2,5 минуты. Мыннан 2-3 километр ераклықта күрші ауыл Нарманкаға кибетке барабыз, юлға 40 минут кете. Лайш районының 200 хужалықлы Қарадуле ауылында әлік мұна шундай кибет ішілеген болған. Енді ол көптен ябығды ауыл халқы, ләкен қазір күтіп алынған уақиға. Яңасы салына. Яңа ауыл кибетлері бекті салына. Мұна аның фундаменті, мұна ол шулай жерге қазалған свайлардан тұрам. Яқын күнлерді каркасы модульлі конструкцияны бірге біркетерге тиешілер. Хәм шуның білен кибетнің түбілішінді әзір де болашақ. Ел ақырында ол халыққа қызмет көрсете башларға тиеш. Проект бойынша башқа ауыл кибетлері де шундай типта болыр деп күтілә. Конечно, здесь пенсионер живут, хлеб нужен, продукты.
Приходится иногда нам бегать пенсионерам. Бу кибеткене булмаячак, а халыкка электрон дәүләт хезмәт күрсәтү урыны һәм загад контора вазифасын да үтәячәк. Халыктан тире йон һәм үзәре җитештерелгән башка товарларны җыю өчен проект Татарстан кулланучылары җәмгыяте карамагында. Теге куллану товарлары азык-төлек сатылачак пунктка килеп, кеше үзенең анда куйылачак тек планшетлар аркылы үзенең калган артык җитештерелгән әйберләрендә Ауылларда кибетләр җитмәү мәсьәләсе узган ел ахырында президент киңәшмәсендә дә күтәрелгән иде. Ул вакытта Рөстәм Миңнеханов кибетсез авылларны контрольгә алырга кушты. 780 населенных пунктов – это большое количество. Хәзер Татарстанның 53 авылында кибетләр салына, аның икесе Зәй һәм Алексеевский районнарында хезмәт күрсәтә инде. 15 ноябрьдә исә Балык бистәсе, Саба һәм Биектау районы авылларында да ачылырга тиеш. Лайш районыннан Айза Шаймардан, Фәмир Залюшев, Яңа Гасыр каналы. Шығарылышыбызда ғадаттагишә спорт яңалықлары белән минем коллегам Илдар Сафиуллин дәвам итә. Илдар, хәерле кич, нинди яңалықлар белән сөендерәсең бүген? Хәерле кич, Фәнис, исәнме сез, хөрмәтле тамашачылар, безнең данлыклы спортчы Олег Тактаров Казанда мастер-класс үткәрде, ә инде тагын берничә минуттан Акбарыс чираттагы уенны кунакта үткәрәчәк. Спортта бу һәм башка яңалықлар турында кыска рекламадан соң Яңа Гасыр каналында гына калыгыз. Россия футболчылары Испания жилма команс белән иттәшләрчә уенда көй сынашты. Хуҗалар составында Рубин сакчысы Федор Кудряшов та бар иде. Санкт-Петербургта узган уен җанатарлар өчен голларга бай булуы белән истә калды. Футбол карарга килгән тамашачылар 6 гол көрде, ләкин җиңүче ачыкланмый. Уен уртак нәтиҗәгә төгәлләнә. Россияләр составыннан Федор Смолов көндәшләр капкасына 2 туп кертте. Алексей Манарчук бер уңышлы һөҗүм башкара. Исегезгәрчәбез, моңа кадәр узган уенда ярыш хуҗалары Мәскәүдә Аргентина футболчыларына 0-1 исәбе белән оттырган иде. Кышкы Олимпия уеннары башланырга 3 айдан азрак вакыт калып бара. Россия спортчыларының язмышы әлегә кадәр билгеле түгел. Швейцариядә допинг куллануда шикләнүче Россия спортчыларының күрсәткечләре каралачак. Декабрь башында безнең атлетларның Олимпиадага бару-бармау ачыкланырга тиеш. Татарстаннан якынча 15ләп спортчы хоккей, чаңгы спорты, фигурлы шоу кебек төрләрдә милли җыелмада чыгыш ясарга дәгъва вакла. Әлегә соңгы исемлек билгеле түгел, әмма допинг белән бәйле вакыйгаларны игътибар белән күзәтәчәкбез. Казанның Суворов хәрби училищесында кагыйдәсез сугыш сәнгате буенча мастер-класс оештырдылар. Укучылар өчен мондый үзенчәлекле физик тәрбия дәресен атаклы спортчы Олег Тактаров оештырган. Келәмдә көрәш вакытында ничек төз басып торырга һәм ничек имгән мишә йыгылырга беренче карашка гади генә күренгән күнегүләр кебек, ләкин һәрбер алымның үзенең нечкәлекләре бар. Сегодня у нас в Казани, в Суворовском. Олег Тактаровка рәхмәт әйтәсе килә, аның тормышы, спорттагы казанышлары, ә иң мөһиме туган илгә карата яхшы мөнәсәбәттә булуы, ватанпәрвәрлеге үсеп килүче буынга үрнәк булып тора. Һәрби юлны сайлаган кыю егетләр өчен бу чара алдагы уңышларга зур этәргеч булып тора. Әлегә менә шундый яңалыклар иде. Спорт белән шөгыльләнегез, сәламәттән дә сәламәт акыл, исән имин булыгыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар, эфирда һава торышы чыгарылышы. Киләсе тәүлектә һава шартлары бераз үзгәрә, тулырак кыска гына мәгълүматтан соң. Һава торышы чыгарылышының иганәчесе җыелмалы җиһаз ясаучы Данил Мастер. Тиз арада Арзанда яга төрле корпуслы җиһаз сезнең үлчәннәр буенча. ДМ-мебель паролен әйтсәгез, аш бүлмәсенә 25% ташлама. Данил Мастер, Казан шәһәре, Восстание урамы, 23-нче йорт. Телефон 2-167-166. Хәзер инде һава торышына күчик. Яндекс погода мәгълүматы буенча иртәгә көне көнчыгышта Бөгелмә, Баулы, Азнакайда болытлы һәм яуын-төшемле һава торышы көтелә. Төнлә -3, көндез -2 градус. Киләсе тәүлектә республикабызда бераз суытып җибәрә. Моның тәсирендә юлда бозлавыклар көтелә. Игътибарлырак булсагыз иде. Төньяк көнчыгышта да 2 градуска кадәр салкын. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Минзеле, Менделеевскийда урыны белән кар явуы көтелә. Көньяктан уртача тизлектә җил. Әлегә болытлы булса да, ноябрь кояшлы көннәре белән дә сөендерергә онытмый. Киләсе атнадан инде көн аяза. Иртәгә төньяк көнбатыш, Арча, Кукмара, Балтачта урыны белән көчле кар явачак. Температура төнлә -3, көндез 1 градуска кадәр салкын. Көньяк көнбатыш, Болгар, Буа, Чүпрәле районнарында кар болыты урап үтми. Температурага килгәндә, төнлә 2 градуска кадәр салкын, көндез уртача 0 градус. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Нырлат, Аксубайда болытлы һава. Һаваның дымлылыгы югары 92%. Яңгырдан соң кояш көтте халык әйтемнәре. Тышта нинди генә һава торышы хөкем сөрсә дә, тормышта кояш кебек җылы хатирәләр күбрәк булсын иде. Шулай ук сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмәт. Һава торышы чыгарылышының иганәчесе Ачык акционерлык җәмгыяте Марбиофарм. Грипп һәм салкын тию кәефегезне төшермәсен. Гриппа флю ярдәм итәр. Гриппа флю.
При насморке, лихорадке, ознобе, гриппофлю. Скорая помощь от простуды и гриппа. Гриппофлю. Умеренная цена. Солидная выгода на автомобили ГАЗ. До 340 тысяч рублей только в ноябре. Автоцентр ГАЗ Луидор, Казань. Звоните 288-87-78. Предложение не является публичной офертой. ГАЗ автомобильный Татарстандағы рәсми дилері Луидор Козан автоузеге. Өз базасында автомобильдерді сату, камилләштіру, автосервис гарантияда һәм гарантиядан соң хезмәт көрсәтү белән шөгыльләнә. Луидор Козан Сибір тракты 59-нче йорт. Келесі тәулікті бош қалауыз Қозанда қор яуашак. Түнлі 1-ден 3 градусқа қадар солқын. Күндіз минус 2 градусқа қадар. Күнде күн батыштан орташа тезілікті жел. Атмосфера басымы тіркіміш бағанасының 755 мм тәшкелейді. Хауаның шағыштырма шадымлылығы 90%. Күндізгі сағатлерді магнит дауылы күтілі. Сәлеметлігізін сақлағыз. Шулайық сіздің иқтибарыңызға тағын бір файдалы мәғлімет. Бакирова шифаханасы Татарстанда әйдеп барушы дауылану орыны. Ол республикамыздың шегінде һәм Россияда объект танылған. Ел сайын мұнда 17 мыңнан артық кіші сәлеметлігін нығыта. Шифалы үләннәр, ескеткіш яхшы климат, тәжірибәлі дауылаушылар һәм қонақшыл персонал сізге сәлеметлігізді нығытырға болышырлар. Наконец-то я приехал, Бакирова. Райский уголок, Татарстанская Швейцария. Она слов нет. Питание чудо, шведский стол. Комфортные переходы. Моцеста и грязи делают чудеса. Бакирова. Наш санаторий.